Баршаңызға сәлем, достар. Бүгін біз сырные шарики тіскебасарын әзірлейміз. Всем доброго времени суток, друзья. Сегодня мы будем готовить сырные шарики. Екі жүз грамм ірімшікті үкіштен өткіземіз. 200 грамм сыра пропускаем через терку. Бір жұмыртқа қосамыз. Добавляем одно яйцо. 3 толық ас қасық ұн қосамыз. Добавляем полный 3 столовые ложки сверху муки. Барлығын жақсылап араластырамыз. Все тщательно перемешиваем. Енді осы ірімшікті қамырдан домалақтар жасаймыз. Теперь формируем шарики с этого сырного теста. Ірімшікті домалақтарды ұнға аунатып аламыз. Сырные шарики обваливаем в муке. Ысып тұрған майға ірімшікті домалақтарымызды қызарғанша қуырамыз. Обжариваем наши сырные шарики до румянца. Мінекі, достар, біздің ірімшікті домалақ тіскебасарларымыз дайын болды. Друзья, наши сырные шарики готовы. Каналыма тіркелуді және комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Не забывайте зарегистрироваться на мой канал и оставить комментарии. Сау болыңыздар!